Мына картаға қараңыз. Бұл Көктұрық қағанатының территориясы. Қағанаттың шырқау шегіндегі аумағы батысында Қара теңізден, шығысында Сары теңізге дейін. Солтүстігі Сібір ормандарынан оңтүстікке Амудария өзеніне дейін созылып жатты. Әлем тарихындағы ең үлкен мемлекеттердің тізімінде алдыңғы 20-лыққа кіреді. Ал тарихтағы ең үлкен империя қайсы империя деп ойлайсыз? Комментке өз жауабыңызды қалдыруды ұмытпаңыз. Өз заманында түрік қағанатына аумағы жағынан тең келетін ел болмады. Түрік қағанаты шығысында Қытайлық Су империясымен, батысында Византиямен, оңтүстігінде Сасанидтік Иранмен терезесі тең дәрежеде империя болған. Осыншама алып империяны олар қайдан құрды? Бұл сұраққа жауап беру мақсатында қағанаттың тарихына үңілсек. Қағанаттың тарихына үңілмес бұрын каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Достар, біз баяндап отырған оқиға 6 ғасырдың орталары, шамамен 540 жылдарға келіп тіреледі. Сол жылдары Алтай, Тарбағатай тауларының бөктерін мекендеген түрік тайпалары сол кезеңде Жужан қағанатының басталы еді. Бұл кезде түрік тайпаларының көсемі Бумын болды. Жужан империясына қарсы шыққан ұйғырларды Бумын үлкен күшпен шабуыл жасап, оларды кері шегіндірді. Осы жеңісі туралы Бумын Жужан қағанатының қағаны Анағұйға хабар жібереді. Және бұл жеңістің марапаты ретінде одан сыйақы күте бастайды. Сыйақы ретінде Анағұй қағанның қызын үміттенеді. Бірақ та оны естіген Анағұй қаған Бумынды кемсітіп, сендер менің ұста құлдарымсыңдар. Менен сыйақы сұрайтындай сен кімсің деген сөздерді айтады. Бұл сөздерді естіген Бумын қаған ашуға басып, Жужан қағанатына қарсы әскер жинақтай бастайды. Осы жолда Бумын қаған Қытайлық Батыс Вэй империясымен ортақ жауға қарсы одақ құрады. 552 жылы біріккен одақ жужандықтарды ойсырата жеңіп, Отукен жазығында Бумын өзін еллік қаған деп жариялайды. Бірақ Бумын қаған көп ұзамай дүниеден өтеді. Оның орнына ұлы Қара Еске таққа отырады. Қара Еске қаған Жужан қағанатының қалған территорияларын басып алып, ол қағанатты толығымен жояды. Бірақ та ол қағанда көп ұзамай дүниеден өтті. Ал 553 жылы таққа Қара Еске қағанның інісі Мұқан қаған отырады. Мұқан қағанның тұсында қағанат нығайып, аумағы ұлғая түсті. Олар Манчжуриядағы қидандарды, Енисейдегі қырғыздарды бағындырады. Солтүстік Қытайды алым салық төлеп тұруға мәжбүр етеді. Қағанаттың батысқа шабуылын Бумын қағанның інісі Істеми Ябғу басқарды. Істеми ұзақ жылдар бойы қағанаттың аумағын батысқа қарай ұлғайтты. Түркі қағанатының ұлғаюы оның көршілеріне де әсер ете бастады. Сол кезеңде Орталық Азияда үстемдік етіп тұрған Эфталит мемлекеті еді. Эфталиттер аймақтағы барлық сауда жолдарын өз бақылауында ұстап отырған. Сол замандарда табыстың негізгі көзі сауда еді. Ал сауда болса, сол замандағы белгілі елдерді бір-бірімен байланыстырып тұрған Ұлы Жібек жолында болды. Ұлы Жібек жолының негізгі тармақтары Сырдария және Амудария өзендерінің маңында орналасқан қалалар арқылы өтетін. Ал бұл қалалар болса эфталиттерге қарасты еді. Сол қалаларды өзіне қарату және пайдаға кенелу мақсатында Істеми қаған осы өңірге көз салады. Осылайша екі мемлекет арасында шиеленістер пайда болды. Бұл оқиғаларды бақылап отырған тағы бір алып империя, ол Сасанидтік Иран болды. Сасанидтердің шахы Хосро I Ануширван ата жауы эфталиттерге қарсы түркілермен одақ құруға шешім қабылдайды. Осылайша 560 жылы түркілердің қағаны Істеми және Хосро I күштері эфталиттерге қарсы бірігіп шабуылдарын бастады. Бұл одақ эфталиттерді екі жақтан қыспаққа алды. Түркілер солтүстіктен, ал Сасанидтік Иран оңтүстіктен шабуылдады. Түркілер мен Сасанидтер эфталиттерге бірнеше бағыттан соққы берді. Түркілер Жетісу мен Сырдария өңірінен оңтүстікке қарай жылжып, эфталиттердің маңызды қалалары мен бекіністеріне шабуыл жасады. Бұл соғыстың нақты датасы 563-567 жылдар аралығында орын алған деп есептеледі. 567 жылы эфталиттер шешуші жеңіліске ұшырады. Түркілер мен Сасанидтер эфталиттердің астанасын басып алып, олардың мемлекетін құлатты.
эфталиттердің билігі тоқтады, ал олардың жерлері түркілер мен сасанидтер арасында бөлініп алынды. Эфталиттердің негізгі аумағы Амудариядан оңтүстікке қарай сасанидтерге өтті. Ал солтүстік және Орта Азиядағы жерлер түркілердің бақылауына өтті. Бұл соғыстың нәтижесінде түркілер эфталиттерді жеңу арқылы Орталық Азиядағы ең ірі көшпелі империяға айналды. Бұл жеңіс оларға Жібек жолының маңызды бөлігіне бақылау орнатуға мүмкіндік берді. Түркілердің соғды жерлерін бағындыруы оларға Жібек жолындағы маңызды сауда қатынастарын дамытуға мүмкіндік берді. Соғдылар түркілердің билігіне маңызды саудагерлер мен дипломаттар рөлін атқарып, түркі қағанатының экономикасына өз үлесін қосты. Түркілер Еуразияның кең даласында көшпелі мемлекеттер үшін үлгі болып, кейінгі ғасырларда құрылатын түркі мемлекеттерінің негізін қалады. Алдағы видеоларда Көктүрік қағанатының екінші кезеңі, қағанаттың Қытай, Византия және Иран елдерімен байланысы және қағанаттың қалай құлағандығын тамашалай аласыздар. Каналға жазылып, коммент қалдыруды ұмытпаңыздар.